Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз пирамида. Енді пирамида дегенде, мына өздерің көріп отырғандай, мына суреттегі фигура, яғни табаны қандай да бір көп бұрыш, ал бүйір жақтары үш бұрыш болып, бәрі бір нүктеде түйіседі. Сондай фигураны пирамида дейді. Егер табаны дұрыс көп бұрыш болса, және мына төбесінен түсірген биіктік ол табандағы көп бұрыштың центрінен өтсе, ондай пирамиданы дұрыс пирамида деп аталады. Мынауымыз қиық пирамида. Мына дұрыс пирамида егер жағы дұрыс табаны дұрыс көп дұрыс үш бұрыш, ал бүйір қиырлары бәрі бір-бірлеріне тең бүйірлі үш бұрыш. На бұрыштың түрлері, на бүйір қыры мен табан жазықтығының арасындағы бұрыш мынау, альфа бұрышы, бетта бұрышы, төбесіндегі жазық бұрыш дейді. Яғни екі қырының арасындағы бұрыш. На гамма пирамиданың табанындағы екі жақты бұрыш. Яғни табан жазықтығы мен на бүйір жазықтығының арасындағы бұрыш. Мына тета бүйір қырындағы екі жақты бұрыш, яғни екі бүйір қырлары жағы бүйір жақтары болып келген жазықтықтарының арасындағы бұрыш. Міне, енді қажетті формулаларды бұл жерде арнайы формула білу бізге маңызды емес. Бізге мағынасын түсініп, сол формулаларды есеп барысында білмесек те шығара алуымыз керек. Сонымен кеттік. Бірінші есеп. Дұрыс төрт бұрышты қиық пирамиданың табан қабырғалары 6 см және 4 см дейді. Ол табанындағы екі қабырғаның біреуі 6, біреуі 4 деп ойлап қалмауымыз керек. Бұл дұрыс пирамида, яғни табанындағы мыналар табаны квадрат дегенді білдіреді. Шаршы. Так, қалай сызсақ болады? Былай сызайық. Міне мынау қиық пирамида. Сонда мынау штрих емес. Яғни мына қабырға 6, мына қабырға 4 см. Мына төртеуі де 4 см-ден ғой, табанындағы төртеуі де 6 см-ден. Енді биіктігі. Мына төбесінің центрінен, мына табанның центріне түсірілген биіктіктің ұзындығы түбірасында 23 деп тұр. Енді қиық пирамиданың бүйір қырын табыңыз. Мына бүйір қырын табу керек. Бұл дұрыс төрт бұрышты пирамида болғандықтан табаны шаршы, төбесі тура, төбесінен түсірілген биіктік тура табанның центрінен өтеді, соны пайдаланамыз. Енді мынау бір бүйір құрын, мына трапеция деп алайық. Сонда мына қабырға 6, мына қабырға 4. Бізге мынаны аш десек, бұл түбірасында 23 деген бұл емес. Мынауымыз ел, бізге ел сұрақ. Енді тең бүйірлі трапеция болғандықтан мұнаралық бірге тең. Сондықтан бізге елді табу үшін ашты табу керек. Ал ашты қалай етеміз? Мынаның өстік қимасын қарайық. Өстік қимасы, міне мына өстен былай тік түсіргендегі қима ғой. Мына өстік қимасы да трапеция. Оның да табаны дара 6 мен 4, оның биіктігі түбірасында 23. Сонда мына аралығымыз бірге тең. Сонда мынауымыз, мына біздегі аш екеуі бір. Бұл Пифагор теоремасы бойынша 23-тің квадрат түбірасында 23 пен 1-дің квадраттарының қосындысы түбірасында 24. Яғни ашты тауып алдық түбірасында 24 екен. Сонымен еліміз түбірасында 24 қосылған 1 түбірасында 25 тең 5-ке тең болды. Яғни 5 сантиметр. Бізде Д нұсқасы. Келесі тапсырма. Дұрыс үш бұрышты пирамиданың биіктігі 5 сантиметр дейді. Шамалап пирамиданы сақ қояйық. Пирамидамыз. Биіктігі мына төбесінен, мына табанындағы үш бұрыштың центрі. Центр дегеніміз медианалардың қиылысу нүктесі. Біздің жағдайда медианада биіктікте бір нүктеде қиылысады.
Büyükürü 13'ke teñ. Mına biyiktik 5'ke teñ. Piramidanın kölemini tabıñız. Kölemi ol piramidanın tabanının audanın mına biyiktikke köbeytip onu 3'ke bölemiz. Endi tabanının audanın tavıp alayık bizde biyiktik belgili 5'ke teñ. Mınaralıkta tavıp alsak, mınaralık dendi. Әріптер жазбайын шатаспас үшін. Пифагор теоремасы бойынша 13-тің квадраты 169, одан 5-тің квадратын 25-ті алдық, 144, 144-тен 12 шықты. Ал бұл медиананың қиылысу нүктесі болғандықтан медианалар 2-де 1 қатынаста қиылысады. Яғни мұнаралығымыз 6-ға тең деген сөз. Сонда табанын сызбасақ, табаны мынандай дұрыс бұрыш болып тұр. Бүйірқыры x дейік, биіктігі 18. Енді бүйір қырын қалай табамыз? Мына бұрыш дұрыс болғандықтан 60 градус қой, дұрыс бұрыш болғандықтан. X көбейтілген синус 60 градус, яғни түбірасын 3 бөлінген 2, ол 18 мына биіктікке тең. Бұдан X мына түбірасын 3 бөлінген 2, ол синус 60 градусты алып отырмын ғой. Сонда X-іміз 36 бөлінген түбірасында 3. Ал енді табанның ауданы неге тең? Сонда табанның ауданы 36 бөлінген түбірасында 3. Көбейтілген осы екі қабырғаны көбейте саламыз. Түбірасында 3 көбейтілген арасындағы бұрыштың синусы түбірасын 3 бөлінген 2, оны тағы 2-ге бөлдік бәрін 4. Сонда 36 көбейтілген 9 көбейтпей тұра тұрақ, кейін қысқарып кететін шығар. Бөлінген түбірасында 3 шықты табанның ауданы. Енді көлемін табу үшін осы шаманы 36 көбейтілген 9 бөлінген түбірасында 3-ті 5-ке көбейтіп 3-ке бөлеміз. Сонда мында 12 қалды. Тең 12 көбейтілген 9 көбейтілген 5 бөлінген түбірасында 3. Яғни 540 бөлінген түбірасында 3. Ал жауаптарда 540 деген жоқ. Бөлімдегі иррационалдықтан құтылайық. Бөлімді алдында түбірасын 3-ке көбейтіп жіберейік. Сонда 540 бөлінген 3 түбірасында 3 тең, бұл 180 көбейтілген түбірасында 3 шықты. 540-ты 3-ке бөлдік қой. Сонда жауабы Б нұсқасы екен. Келесі тапсырма. 42 түбірасында 2 см болатын дұрыс тетраэдрдің көлемін табыңыз. Мұндағы дұрыс тетраэдр дегеніміз ол 3 бұрышты пирамида. Бірақ бүйір жақтарда дұрыс үшбұрыш. Яғни табаны, бүйір жақтары бәрі бір-біріне тең дұрыс үшбұрыштар. Не бұлай болды? Мұнда мына барлық бүйір құрылары түбірасында 2-ге тең. Түбірасында 2 дұрыс үшбұрыштар. Биіктігі дейік бұл аш болсын. Бізге осы ашты табу керек. Сонда көлемі ол табанның ауданы көбейтілген биіктік бөлінген 3-ке. 3-тен 1. Енді бұған байланысты дұрыс тетраэдрдің көлеміне байланысты әрінде формула бар. Бағана көрсеткен. Енді ол формуланы білмейміз деп есептеп шығарайық. Формуланы білмейміз. Ол үшін бізге табанның ауданын тауып алу керек. Ес табаны ол мына бүйір қырларын көбейтіп, мына табанын дұрыс бұрыш қой, бір-біріне көбейтіп, оның арасындағы бұрыштың синусына көбейтіп, арасындағы бұрыштың синусы түбірасын 3 бөлінген 2. Оны 2-ге бөлеміз. Сонда 2-2 мынау 2 болды. 2 мен 2 қысқарды. Түбірасында 3 бөлінген 2 см квадрат. Бұл табанның ауданы. Енді биіктігін тауып алайық. Биіктігін табу үшін мына биіктікті табайық. Бүйір қырының немесе табанның биіктігі ғой, оны кіші h деп қояйық. Одан кейін мына аралықты табамыз x. h-тың квадратын x-тың квадратына сақ, мына h-тың квадраты шығады. Енді h-ымыз неге тең? Кіші h-ымыз. Бүйір қыры түбірасында 2. Сонда h мынау 60 градус. Барлық бұрыштар 60 градустан. Түбірасында 2-ні синус 60 градусқа көбейтеміз. Түбірасын 3 бөлінген 2.
Sonda kança çıktı? Tübür asında 2'ni tübür asında 3 bölüngen 2'ye köbeytsek tübür asında 6 bölüngen 2. Tübür asında 6 bölüngen 2. Al mına 2'simiz ne keten? Ol mına medianının lardan kıyılısı uğuy tabanındağı. Yani osu biyiktikten 3'ten 1'ine ten. X sonda tübür asında 6 bölüngen 6. Үлкен ашымыздың квадраты неге тең сонда? Мына кіші аштың квадраты 6 бөлінген 4 алынған 6 бөлінген мына x-тің квадраты 36. Бұдан 36 бөлімінде 48 шықты. 4 бөлінген 3. Сонда ашымыз неге тең? 2 бөлінген түбір астында 3. Сонда көлем неге тең болады екен? V Tabanın ауданы түбір астында 3 бөлінген 2 тауық бойдық. Пирамиданың биіктігі тетраэдрдің 2 бөлінген түбір астында 3. Екеуі бірін-бірі жойып жіберді. Көбейтілген 3-тен 1. Тең сонда 3-тен 1 сантиметр квадрат. Енді біз қателесіп кеткеніміз жоқ па? Бағана дайын формулаға салып көрейік. Міне мына формулаға. Пирамиданың сонда көлемі а куб көбейтілген түбір астында 2 бөлінген 2 12 яғни а куб көбейтілген түбір астында 2 бөлінген 12 егер біз қазір осы мына формула дұрыс екені анық егер осы формуладағы жауаппен мына 3-тен 1 сәйкес келмесе Onda mına esepting bir yerinde biz katilesip kettik degen söz. Katilesip ketsek tipti jaqsı onda kateni tabamız. A kub ol tübir astında 2-nin kubu qoy. Ol 2 köbeytilgen tübir astında 2. Köbeytilgen tübir astında 2. Bölüngen 12. Sonda 2 4 bölüngen 12. Teng 3-ten 1. Дұрыс шықты. Санусқасы екен жауабы. Келесі тапсырма. Дұрыс. Төрт бұрышты дұрыс пирамиданың. Яғни табаны квадрат. Табаны квадрат. Былай сыздық. Табан қабырғасы төртке тең. Ал табанындағы екі жақты бұрыш деген. Мына. Бүйір қыры мен табанындағы жазықтықтың арасындағы бұрыш қой міне. Мына жақтан былай биіктік түсірейік. Яғни медиана ғой. Сонымен мына арасындағы бұрыш. Мына жер 45 градус. Пирамиданың көлемінің үш еселенген сан мәндерін жазу керек, табу керек. Яғни табанның ауданы мен биіктігін көбейтіндісі ғой. 3-тен 1 бар, үш еселенген болса 3-тен 1 болмайды. Сонда ес табаны мында 4-4'üm 16. Ен биіктік табайық, мына биіктік. Мынау 45 градус болса, мынау да 45 градус. Мына аралығымыз 2-ге тең, табанындағы қабырғаның жартысы сонда биіктік те 2-ге тең. Сонда үш еселенген көлем 16 көбейтілген 2 32-ге тең. Яғни бізде жиі 16 мынау 32. V та келмейді басқа. Басқа келмейді. V мен J нұсқалары екен. Келесі есеп табан қырлары 10 см, 10 см және 12 см болатын. Ал барлық бүйір қырлары түбір астында 40 см-ге тең болатын пирамиданың биіктігін табыңыз. Яғни табаны тең бүйірлі үш бұрыш болып тұр бізде. Екі қабырғасын 10-ға, 10-ға теңдейік. Үшінші қабырғасы 12-ге тең. Бүйір қырларының бәрі бір-біріне тең. Түбір астында 40-ға тең. Мына бүйір қабырғасы түбір астында 40. 12 сантиметр дейік. Мына бүйір қыры түбір астында 40. Енді биіктігін табыңыз. Биіктігі мысалы мына 10 нүктеден өтсін. 10 нүктеден енді былай ойлап қарасақ. Табан тең бүйірлі үш бұрыш болғандықтан Биіктігі сол табанының медианасының бойында жатыр.
Biyiktigin x deyik biz. Şimdi tabanın medianasının uzunluğunu tavıp alayık. Tabanı büyük karı 10, 10, 12 bolsa, bulay karay 10'un jartısı 6 bolat. Mına x emes, tabanın medianası mına h desek. H sonda tübir astında 100, 10'un kvadratı alıngan 64, 6'ın kvadratı. Tübir astında 36, 6'ın kvadratı 36, 64 emes. Tübir astında 64, odan 8 çıktı. Yani mına uzunluğumuz 8'ge teng. Endi mına üçburçtu sızayık biz mine. Mına üçburçtu. Sol üçburçta mına bir büyür kuru tübir astında 40'ka teng. Mınanı bir h2 deyik. H2 deyik. Mına biyiktik x. Al mına mına osı jağı biz tapkan jağı 8'ge teng. Энди үшерін x табу керек. Ол үшін h2-ні табу болайық. Ал h2-міз ол мына үш бұрыштың түбір астында 40, түбір астында 40 бұл және мынау 12 болатын үш бұрыштың биіктігі. Медианасы ғой. Ол h2-міз, сонда h2-нің квадраты түбір астында 40-тың квадраты алынған 16-ның квадраты, мына 6-ның. Sonda 4 h2-miz 2-ге тең. Мынамыз 2-ге тең екен. Sonda мына қабырғаны a десек, мынамыз 8 алынған a болады. Sonda 2-нің квадраты 4 алынған a-ның квадраты енді x квадратқа тең ғой. Ол тең болады түбір астында 40 алынған 8 алынған a-ның квадраты. Sonda 4 алынған a квадрат тең 40 алынған 64 қосылған 16 a алынған a квадрат. A квадраттар жойылып кетті, жақсы болды, квадрат теңдеу шықпайды. Сонда 4 тең 16 a алынған 24. Бұдан a-мыз тең болады 28 бөлінген 16, яғни 7 бөлінген 4. Биіктік сонда x квадрат. 2 4 2-нің квадраты 4 алынған 49 бөлінген 4-тің квадраты 16. 16 4 көбесі 64. 49 дасы 15 бөлінген 16. Яғни биіктігіміз осыдан түбір астында сақ, түбір астында 15 бөлінген 4 болады. Сантиметр. Сонда Б нұсқасы екен. Басқа нұсқа сәйкес келмей ма? Жоқ, келмейді. Б нұсқасы. Келесі есеп. Taban kabırgaları 10 cm және 2 cm болатын дұрыс қиық пирамиданың бүйір беті мен толық бетінің ауданын табыңыз. Пирамиданы сызық қояйық. Да, қалай осылай сызық та болады. Ал табаны мына қабырғалар 10-ға тең квадрат. А, мына қиылған жеріндегі табаны, яғни қабырғасы 2-ге тең квадрат. Биіктігі мына центрінен, мына центріне дейінгі түсірілген биіктік 3-ге тең. Енді бүйір бетінің мына центрінен мынаны тауып алайық. Бұл h болсын. Оны қалай табамыз? Ол мына үш бұрыш болады. Мына араға шықтық. Енді 2-де 10-ға тең трапеция болса, мына жақта мына трапецияның бөлігі ғой. Мына аралық 2-ге тең, сонда мына аралық 4-ге тең болады. 3-ге тең, 5-ге тең. H-ымыз 5-ге тең екен. Сонда бүйір бетінің ауданы бір бүйір бетіндегі мына бір трапецияның ауданы мына 4-ке көбейтеміз ғой. Бүйір беті 4 көбейтілген 10-ға 2-ні қосып 2-ге бөлсек 6, оны биіктігі 5-ке көбейтсек 30, 120 см квадрат бүйір беті. Ал толық беті, осы бүйір бетіне қосамыз табанның ауданы 100, бір табаны. А бір табаны 4, 224 см квадрат. Сонда а нұсқасы екен. Осымен пирамидаға арналған сабағымыз аяқталды. Келесі соңғы сабақ.
Şar jäne sfera. Sau bolundar.